Петропавлдағы Динамо дене шынықтыру спорт қоғамы облыстық филиалының базасында волейболдан 3 күндік турнир өтіп жатыр. Іс-шара қаңтар оқиғасы кезінде қызметтік міндеттерін атқару барысында қаза тапқан қызметкерлер мен әскери қызметшілерді еске алуға арналған. Спорттық жарысқа облыстық полиция департаменті аппараты қызметкерлерінен жасақталған командалар қатысады. Қаза тапқан полицейлер мен әскери қызметшілерді еске алу турнирі Қазақстанның барлық өңірлерінде ұйымдастырылды. Динамо дене шынықтыру спорт қоғамы облыстық филиалының базасында волейболдан өтіп жатқан спорт додасына ведомствоның басқармалары мен бөлімдерінен 100-ден астам маман қатысып жатыр. Жауынгерлік және физикалық даярлық полиция қызметінің ажырамас бөлігі. Облыс полицейлері ең беделді жарыстардың жеңімпаздары ретінде бірнеше рет құрметті тұғырға көтерілді. Дәл осындай спорт жарыстары мен бұл жердегі жеңістер ұжымды біріктіріп, алдымызда тұрған міндеттерді тиімді орындауға мүмкіндік береді. Солтүстік қазақстандық полицейлердің дене шынықтыру дайындығына ерекше көңіл бөлінеді. Волейбол төзімділік пен техниканы ғана емес, сонымен қатар командада әрекет ету арқылы нәтижеге жету дағдыларын қажет ететін ойын. Сегодня у нас участвует 13 команд. Турнирде жалпы 13 құрама өз бақтарын сынап жатыр. Спорттың бұл түрі командалық. Сол себепті мамандарымыз волейболды дәріптейді. Бұдан бөлек қызметкерлер арасында саламатты өмір салтын қалыптастыру үшін басқа да жарыстар өткізіп тұрамыз. У нас первая игра была с миграционной службой. Бүгін алғашқы ойын, көші-қон қызметі мамандармен кездестік. Қарсыластарымыздың дайындығы жақсы екен. Соған қарамастан біз жеңіске жеттік. 13 құрама волейболдан өзара мықтыны анықтамақ. Ақтық ойын наурыздың 26-сы өтеді. Майгүл Сейлбек облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.